Алжир мемориалды кешені саяси қуғын-сүргін мен тоталитаризмнің құрбандарына арналған. Кешен 2007 жылы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен ашылған. Тарихи ескерткіш бұрынғы отанды сатқандардың Ақмола облысындағы лагерінің территориясында салынған. Әр жылдары мұнда 18 мыңнан аса әйел қамауға алынған. Олардың арасында Дәмеш Жүргенева, Рабиға Асфендиярова, әнші Лидия Русланова, Мұлғау киноның актрисасы Лидия Френкель болған. Музейдің ғимараты кесілген конус пішіндес, бұл құпиясымен сырымол қобдиша, қайғы сақтау орны іспеттес.